біздің көретін нұсқамыз 1178 нұсқаны талдаймыз балалар. 1178 нұсқа. Вот бірінші севін көрейік. Бірінші севі. Вот байқасаң да бейтен. Икіс тен. Бес синус. И то деген. Теңдігімен берілген гармоникалық тербес жылдамдығы модулінің ең үлкен шамасы дейді. Жылдамдық модулінің ең үлкен шамасы десе, ол жылдамдықтың максимумын табу керек. Да? Оны табу үшін біз қайтеміз бұл. Енді жылдамдық, біз білеміз ғой, жылдамдық дегеніміз ол мынау координаттан туынып табу керек. Да? Бірінші туынып тапсақ жылдамдық дегеніміз. Жылдамдық x-тен туынып табуға. Ой, вот мы со мной функциядан туын табайық, жаңа берілген функциядан тең болады. X-тен туын табамыз. 5 синус пи т туын табамыз. Бұл күрделі функцияда. 5 мен жерге пи келеді. Сосын кейін синустың туындысы косинус, да? Косинус пи т. Ну, жаңағы жылдамдықтың қозғалыс теңдеуі болып тұр. Е, күрделі функция таптық. Енді осының мына жерде тұрған мына біреу тригонометриялық функцияның косинустың алдында тұрғаны ол жылдамдықтың амплитудасы. Вот. Олай болатын болса бізде жылдамдықтың амплитудасы нешеге тең екен? 5-ге. Иә, 5 пиге тең, да? 5 пи. Өлшем бірлігі метр секунд. 5 пи метр секунд. Немесе бұл есептің жауабы А болады. Да? А болады. Енді екінші есебін қарастырып көрейік. Да? Екінші есепті қарастырсақ, балалар бітеді. Велосипедшінің жылдамдығы 36 км сағат. Велосипедшінің жылдамдығы 36 км сағат. Метр сағат. Ал желдің жылдамдығы 5 метр секунд. Желдің жылдамдығы 5 метр секунд. Желге қарсы қозғалған велосипедшінің байланысқан санақ жүйесіндегі желдің жылдамдығын табу керек. Желдің жылдамдығын табу керек велосипедшімен байланысқан санақ жүйесіндегі. Біз оны былай істейік. Желдің жылдамдығы велосипедшімен салыстырғандағы. Ну енді қарасаңдар балалар мұнда, иә? Мұнда жылдамдықтың өлшем бірлігі екі жағдайда беріліп тұр. Километр сағат, метр секунд деген. Сондықтан біз қайсысын айналдыру керек деген жауабына байқаймыз, да? Жауаптардың барлығы километр сағат болып тұрғандықтан, олай болатын болса 5 метр секундты километр сағатқа айналдырамыз ол. Оның ішіне болады 36 дегеніміз 10 метр секунд болады, оның жартысы болады деген сөз, иә? Сонда 18 километр бөлінген сағат болады. Енді қараймыз, вот бізге мынадай шарт берілген, да? Желге қарсы дейді. Вот жел былай қарай соқса, бүйтіп жел былай қарай соқса, да? Жел былай қарай соққан, а велосипедші былай қарай қозғалған. Екеуі бір-біріне қарама-қарсы қозғалса, олардың жылдамдықтары қайтеді анда. Екеуі екі машина біріне бір былай қарама-қарсы қозғалса, жылдамдықтары оның қосылады әрине, иә? Сондықтан жазамыз мына жерде, иә? Желдің велосипедшіге қатысты жылдамдығы ол тең болады. Велосипедшінің жылдамдығына қосасың, желмен салыстырғандағы желдің жылдамдығын қосасың екеуің, да? 36 қосасың 18 неше болады? 54 километр сағат болады, да? 54 километр бүгінгі сағат. Жауабы 54 километр сағат. Олай болатын болса оның жауабы Е болады, да? Бұл жауабы Е болады. Енді үшінші есебін шығарып көрейік. Так, мұнда график берілген, иә балалар? Вот график берілген, жылдамдықтың уақытқа тәуелділік графигі берілген. Мына жерде уақыт секундпен, мына жағы жылдамдық метр секундпен.
Сосын уақыттар берген 2, 4, 6 деген сияқты 2, 4, мұны бәрін жазбай аппай қалыпты, да, мұны жерде 0 болады, да. Сосын кемін жерде 15, 30, мау 15, мау 30 метр секунд. Мұны жердегісі минус 15 болады. Осында график берілгенде, графикі сызылған сынан 30-дан бастап, та өзіне параллель дүзу жүргізілген бұлай қай, да. График оның бұлай болады. Енді бізден сұрайды балалар, иә? Жылдамдық графигін пайдаланып, дейді, дененің қозғалысын сипаттау керек бірінші. Екінші, дененің жылдамдығын анықтаңыз дейді. Мынау қозғалысын сипаттайық балалар. Бірінші оның қозғалысы қандай? Бір қалыпты, иә? Бір қалыпты. Қозғалысы бір қалыпты. Но жылдамдығы констант, немесе ол бір қалыпты, да? Екінші, жылдамдығын модулын табамыз. Неше жылдамдығы? Жылдамдығы нешеге тең? 30 метрге секундқа тең, да? Жылдамдығы 30 метр секундқа тең. 30 метр секунд деп бір қалыпты. Бір қалыпты. Жауабын байқаймыз, иә? Бір қалыпты 30 метр секунд олай болатын болса, жауабы С болады, да? С болады. Так, төртінші есебі. Төртінші есебі. Мына төртінші есепті оқысақ, балалар былай дейді, иә? Шойын табаны отқа қойғанда оның ішке энергиясы дейді. Ішке энергиясы көбейе ме, азая ма? Шойын табаны отқа қойғанда. Көбейе. Көбейеді. Ішке энергиясы көбейгенін біз қалай білеміз оны? Ішке энергиясы көбейсе, оның немересі көбейе түседі, балалар? Оның температурасы көбейеді ғой, иә, ішкі энергиясы температураға тура пропорционал болып отырған. Сондықтан жауабын іздейміз, да? Жылу беру арқылы, жұмыс істеу арқылы өзгермейді, жылу алмасу арқылы артады, жұмыс істеу арқылы артады дейді. Сонда қайсысы болады жауабы? Шойын табаны отқа қойғанда дейді. Отқа қойсаң онда жылу беріледі, иә? И артады. Иә. Жылу беру арқылы артады, ол қайсысы болады сонда? Д болады, да? Жылу алмасу арқылы артады, жауабы Д болады дейміз. Оның берілген сөзін жазбай ақ қоямын, да? Ол төрт есебімізді осылай қарай көрдік, да? Енді бесінші есептен бастаймыз. Так, бесінші есепте барып қарасаң да бүйтеді. Идеал газдың изохоралық қыздырылуы көрсетілген график дейді. Изохоралық қыздырылу көрсетілген график деген. Изохора десек, ол қандай процесс болады болды? Изохора неме тұрақты болады? Көлем. Изохора көлем тұрақты болады. Қысым болса, ол изобара болып кетеді ғой. Қысым тұрақты, да? Сонда егер мысалы былай қарай өсіп пен оның бәрін суретін сызбай ақ қояйық, былай өсіп пен сызатын болсақ, егер екі сөздің орнында көлем тұратын болса, график қалай болу керек сонда? Көлем тұрақты болатын болса. Ол мынаған перпендикуляр болу керек қой былай қарай, да? Мынаның бойындағы міне, мынаның бойындағы кез келген нүктедегі, мысалы 1, 2, 3 бола ма осының барлық нүктедегі мынаның көлемі мынаған тең деген сөз. Мынау то есть Б1, Б2, Б3 деген көлемдердің барлығы тең деген сөз солай. Иә? Сонда біз осының ішінен жаңа графиктің ішінен берілген графиктің ішінен қараймыз изохораны. Ол бір болуға болады, иә? И қайсы болуға болады? Бес болуға болады. Бір мен бестің біреуі болуға болады. Біз енді соның үшін таңдауымыз керек. Бір мен бес графиктің бір мен бестің біреуі болу керек, иә? Енді бізге бүйтіп айтады. Изохоралық қыздырылуы көрсетілген. Қыздырылуы деген сөз, егер зат қыздыратын болса, қысымы қайтеді. Температура жоғарылайды. Иә, температура жоғарылайды, немесе қысымы артады деген сөз, иә? Бір сөз. Ол қайсысы келеді сонда? Бір келеді, сұраймыз ба? Бір келіп тұр ғой, да? Иә. Не болады, бір келеді. Олай болатын болса, жауабы А болады деген сөз. Так, бұл бізде бесінші есеп, да? Так, келесі алтыншы есеп көрейік. Алтыншы есеп бүйтеді. Ферромагнетиктердің магнит өтімділігі деген.
Вообще балар магнит өсімділігін, вот заттардың магниттік қасиетіне қарай үш топқа бөледі балар. Магнит өтімділігі егер миу бірден әлде қандай көп толатын болса, оны ферромагнетиктер деп айтады. Ферромагнетиктер. Екіншісі, магнит өтімділігі бірден сәл үлкен болатын болса, оны парамагнетиктер деп айтады. Пара. Қысқартып жазсақ, параграф магнетиктер, да? Ал егер магнит өтімділігі бірден кіші болатын болса, оны диам, ди деген сөз, диэлектрик деген сияқты ол жаңағы отрицательный мағынаны білдіреді ғой, диамагнетиктер, да? Диамагнетиктер. Мысалы, ол қандай дегенде былай білемін. Мынау саған біз білеміз ғой балалар, мынандай спираль, да? Сосын оны бүйтіп тоқтың көзіне қоссаң, бүйтіп жаңағы тоқ көзіне қосатын болсаң. Мынау магниттік қасиетке ие болады, иә? Енді осының ортасына бұл темір өзекшені бүйтіп кіргізетін болса, мұның магниттік қасиеттері вот резко көбейеді. Резко көбейеді дегенде қанша? Ол даже 10,000, вот мынандайға дейін көбейеді даже. Есе. Вот сол ферромагнетиктерді қосқан кезде, иә? Біз сонда оның жауабына қайсысын белгілейміз? Аны белгілейміз, иә? Бізде миу бірден әлдеқайда көп дейді, сонда аны белгілейміз дейміз. Так, жетіншісі. Так, мынандай бір теңдеу берілген, теңдеуінен заряд тербелісінің амплитудасын табу керек дейді, да? Q тең болады. Q тең болады. 0.8 оның минус 5 дәрежесі. 0.8 оның косинус 250. Косинус 250. Т. Ну, кулон жазбай ақ қояйын, иә? Мынау жаңағы зарядтың өзгеретін заңы. То есть косинус заңдылығымен өзгереді деген сөз, иә? Біз білеміз ғой балалар, қандай да кез келген бір x деген шама, да? Қозғалыс теңдеуін оның гармоникалық тербелісі болса былай жазуға. X тең xm, сосын артына или синус, или косинуспен жазуға болады, да? Ну, косинус омега т или 2t бөлінген т деп жазуға болады. Сонда мына косинустың алдында тұрған нәрсе ол оның амплитудалық мәні, иә? Бізден сұрап тұр ғой мына жерде байтып. Бүтеді, иә? Заряд тербелісінің амплитудасы дейді. То есть заряд тербелісі десе, мынаның орнына біз нені қоюымыз керек? QM-ді қою керек, иә? Но Q болатын болса, мына жерде QM тұру керек қой амплитудасы. Солай ма? Олай болатын болса жазамыз, заряд амплитудасы тең болады 0.8, оның минус 5 дәрежесі кулон болады. Бұнда ешқандай туынды нені тауып қажет жоқ, иә? Егер мысалы мында тоқтың амплитудалық мәнін тап дейтін болатын болса, онда туынды табамыз, солай емес пе? Ал заряд болған тоннадан туынды табылмайды. Олай болатын болса бұның жауабы так, қайсысы болады? Е болады, да? Е болады. Так, енді келеміз нешеге? 8-ге келеміз, да? 8-ге келеді. Электр зарядының өлшем бірлігі дейді. Ол енді білеміз барлығы, иә? Электр зарядының өлшем бірлігі кулон ғой. Кулон. 9-ші. Линзаның сызықтық ұлғаюының белгіленуі дейді. Линзаның сызықтық ұлғаюының белгіленуі дейді. Оны қандай әрпен белгіледі? Вот қарасаңдар, егер мысалы естеріңде жоқ болатын болса, иә, мында тұрған балалар, иә? Вот давайте бір-бірден айтып көрейік. А, F дегеніміз ол неменен белгіленеді? Арақашықтық. Арақашықтық немереге дейін? Кескінге дейін арақашықтық, да? Линзадан кескінге дейін арақашықтық. Д дегеніміз денеден линзаға дейін қашықтық, да? F дегеніміз фокус аралығы, солай ма? Д дегеніміз ол оптикалық күш немесе кешірме. Ну, остается қайсысы не қалып жатыр? Г қалып жатыр, иә? Г дегеніміз сол жаңағы ұлғаюы. Өлшемнің ұлғаюы немесе кішіреюі болады деген сөз. Сонда Е болады, да? Оны солай табуға болады. Енді айтып кетсек, кім қандай әріппен белгілейді, ол өзінің проблемасы ғой. Вот басқа любой әріппен, кез келген әріппен белгілеуге болады, бірақ оқулықта осылай берілген. Сонда мынау жаңағы осылай табуға болады. Так, 10-шысы балалар, онды білесіңдер 10-шысын, да? Бүйтеді, шамдарда тізбектей
жалғанына сәйкес келетін сұлба дейді, спектей, оғайсы. Бір мен екімі? Әлде екімі? Бір мен екі сәйкес. Отын, мұны жерде бір нәрсе бар. Бізге тізбектей жалғанған дейді, е? Тізбек. Тізбектей, біреу параллель деп қояды, е? Параллель. Сонда жалған ұтың осында екі түрлі бар ғой. Ол параллель деген болғанда балдар, е? Параллель жалғанған кезде онда түйін болу керек. Түйін деп мен жерге қоямын. Түйін. Но енді оны көп адам біле бермейді, түйін деген не екенін де. Түсінесіңдер ме? Түйін деген. Мысалы жіпті түйеді ғой бүйтіп, е? Арқан жіпті бүйтіп әкеліпті, бүйтіп түйеді міне, ол түйін деген сол. Сонда ол жаңағы неде болғанда түйін олай емес болды. Мысалы, бұлай қарай бүйтіп тұрса, бүйтіп жалғанса, бұл түйін емессің ол. Түйін дегеніңіз, кем дегенде үш жіп қосылу керек бұлай қарай. Вот мынау түйін, көріп тұрсың ба, түйін. Сонда параллель болу үшін ішінде түйін болу керек. Үш жіп қосылу керек, енді сендер қарап көріңдер. Сонда бірінші қосылған сол жаңағы тізбектері ме екен, жоқ әлде параллель бола ма бірінші? Біріншісінде. Түйін тұр ғой міне, бүйтіп қарасаңдар міне, мына жақта бір электр шамы тұр, иә, біткен. Мына жерде бір электр шамы тұр, мына жерде тоқ көзі тұр, мына жерде былай қарай бүйтіп қосылған ғой, ана жағын сызбағанның өзінде. Мына жерде түйін тұр ғой балалар, көрдіңіз ба? Значит, ол немене болады екен? Ол параллель болады, көрдің ба? Үшінші, ол да параллель болады, түйін көрініп тұр. Сонда қалады, қайсысы қалады? Екі қалады, көрдің ба? Екі қалады, тек екі. Значит, ол қайсы болады? Жауабы Д болады, да? Он бірінші есеп. Он бірдей былай дейді. Массалар бірдей, жүктер екі математикалық маятниктер жібіне ілінген. Екі маятник берілген, да? Математикалық маятник. Массалар бірдей оның, біреуі мынау, екіншісі одан екі есе ұзын деп тұрды. Екіншісінің дейді, ұзындығы одан екі есе ұзын. Но массалар бірдей деп қояды. Мынау да M, мынау да L, да? Біреуінің ұзындығы L1, мынаның ұзындығы L2 тең 2L1 болады, да? Вот есептің берілгені осындай міне. Массалар бірдей, жүктер екі математикалық маятниктер жібіне ілінген. Жіптердің ұзындықтары әртүрлі. Мынандай қатынаста, да? L1, L2, L1 тең. Тербеліс амплитудалары бірдей дейді. То есть тербеліс амплитудалары бірдей деген сөз, ол былай қарай бірдей ауытқиды деңіз. Амплитуда деген тепе-теңдіктен ұзақ кететіні ғой. Бірдей. Олардың тербелістерінің энергиясы қандай болады, соны табу керек. Тербелістерінің энергиясының қатынасын табу керек, көрдің ба? Энергиясының қатынасын табу керек. Энергиясын табу керек. Так, енді бұны қалай істейміз балалар? Массалар бірдей дейтін болса, біз оны былай табуға болады. Вот мынандай жер былай қарай бүйтіп ауытқитын болса, амплитудасы да бірдей. Сосын кейін бұл жерде оның бойында жаңағы потенциалдық энергиясы болады, да? Мына жерде H, мына жерде оның бойында потенциалдық энергия болады, M, G, H дегенде. Ал мына жерде келгенде ол кинетикалық энергияға айналады, да? Я mb квадрат бөлінген 2 деп қоямыз. mb бұл жылдамдығы көп болды. mb квадрат бөлінген 2 бұл кинетикалық энергиясы. Осы энергияны ақыл салыстыру керек біз, да? Қайсысы қанша көп болады деген. Айта аламыз ба біз қанша көп болатынын? Олардың тербелістерінің энергиясы. Бірдей, бірінші маятниктің екі есе көп, төрт есе үлкен, екінші маятниктікі. Вот мынаны тез ойлану керек балалар, иә? Вот енді мынаны былай көрсек балалар, тербеліс амплитудасын жазатын болсам, оны бүйтіп жазуға болады. Икс тең, икс м, сосын кейін косинус, допустим, да? Косинус екі пи бөлінген т көбейтілген т деп бүйтіп жазуға болады, иә? Екі, былай қарай жазуға болады. Вот біріншісінікін былай жазайық. Бір,
екіншісінікін x екінің жазатын болсақ, ол x n косинус 2 пи бөлінген т 2. Мынау т 1 болсын. Енді бізде вот жаңағынан қарасаңдар балалар, міне жерде міне жылдамдық болып тұр ғой, иә? Жылдамдықтың квадраты үші, да? Жылдамдықтың, ну, массалар олардың бірдей, массаға тәуелді емес болып тұр. Жылдамдыққа тәуелді болып тұр. Үші жылдамдықтың квадрат дәрежесіне тура пропорционал болады. Ал жылдамдық дегеніміз мынадан туындау керек. Көрсін ба x-тен, иә? Вот x-тен туынып табатын болсаң, мынаның жылдамдығының, біріншісінің жылдамдығын табатын болсақ, ол xn көбейтілген күрделі функция болғандықтан мынау 2 пи бөлінген т 1 келеді, да? Т 1. Екіншісінің жылдамдығында болғанда ол xn мына жерде 2 пи бөлінген т 2 келеді. Т 2 келеді. Біз енді осы екеуін салыстыруымыз керек. Давайте салыстырып көрейік. Xn бізге айтқан амплитуда да бірдей деп. Мынадар бірдей, мынау бірдей. 2 пи бірдей, бірдей. Тек тыға байланысты болып отыр. Енді былай қараңдар, математикалық маятниктің жаңағы тербеліс периодын табатын формула былай ғой, т 2 пи бөлінген n көбейтілген n турасында жи, да? Көрдіңіз ба? Сонда бізде біреуінің ұзындығы, вот давайте т 1 тапсақ, т 1 тең болады ол 2 пи турасында n 1 бөлінген g болады, да? Ал Т2-ні тапсаң, ол 2 пи, түбір астында бұл уже 2 L1 болады, да? 2 L1 бөлінген G болады. Ну, екеуін бір-біріне қатынастырайық. Давайте Т2-ні Т1-ге қатынастырайық. Т2-ні Т1-ге қатынастырсақ, бәрі кетет, кетет, кетет. Не жерде не қалады? Не жерде 2 қалады, да? 2 қалады түбір астында. И астында бір түседі. Вот просто түбір астында 2 болады. Түбір астында 2. Бір сөзбен айтқанда т 2 түбір астында 2 есе көп т 1-ден. Түбір астында 2 есе көп т 1-ден. Енді біз қарайық мына жерде. Вот жылдамдықта. Мынаған кері пропорционал болып тұр, иә? Вот көрдің бе міне? Т-ға кері пропорционал. Әне жерде т 2 үлкен болатын болса, енді қайтеді мына жерде б Б2 кіші болады. Б2 турасында 2 есе кіші болады. Сонда көрдіңіз ба? Сонда біз бүйтіп жазамыз. Б2 турасында 2 есе кіші, да? Нүкте күрделесе көрдіңіз ба? Турасында 2 есе кіші. Енді жаңағы мына жылдамдыққа қарасаң, ол жерде квадрат тұр ғой. Турасында 2-нің квадраты ол 2 болады, иә? Сонда немене болады? Бірінші кинетикалық энергия екіншісінікі, ол 2 есе кіші болады. Біріншіден. Енді жауабын байқап көрейік. Қайсысы? Екінші, екінің энергиясы 2 есе кіші болады, иә? Сонда бірінші маятник. Бірінші маятниктің энергиясы 2 есе үлкен Б болады, да? Вот бұл күте күрделі есеп, да, балалар? Вот анализ жасау керек, вот толық анализ жасау керек болды, иә? Вот осылай болады екен. Бүйтеді, көлемі 30 литр. Көлемі 30 литр. Қысымы 1 атмосфера. Қысымы 1 атмосфера десе, ол, значит, 15 дәрежесі дейміз, иә? 15 дәрежесі паскаль. 1 моль зат мөлшері берілген. 1 моль емес, 5 моль, да? 5 моль зат мөлшері берілген, идеал газдың температурасын тап. Идеал газдың температурасын тап. Көлемі 30 литр, қысымы 1 атмосфера, то есть оның 5 дәрежесі паскаль, 5 моль идеал газдың температурасын тап. Ну, астында берілген жаңағы R деген 831, R берілген жаңағы еще атмосфералық қысым берілген, да? О да берілген, оның бәрін жазбай-ақ қояйық. Так, енді не істейміз, балалар? Вот клапейрон менделеев теңдеуін жазамыз, иә? Содан температура табу керек қой, солай емес пе? Клапейрон менделеев теңдеуін жазсақ, Б тең болады ню, ню Р Т, да? Осыдан Т-ны табамыз міне. Т тең болады қысым көбейтілген көлем зат мөлшері Р
көбейтіндісіне бөлесін. Давайте орнына қоямыз, мынау оның 5 дәрежесі да. Көлем дегеніміз 30 литр, оны метр кубқа айналдырамыз, оның минус 3 дәрежесімен көбейтеміз да. Мынау 5 болады. R дегеніміз 8.131 болады. Мына есептеу керек, ал давайте есептеп көрейік. Кешір шығар, есептеңдерші ма? Но 30-ы 6 болады, 6-ына бөл 8.31-ге бөл. 6-ына бөл 8.31-ге. 6-ына бөлеміз 8.131-ге бөлесің. Көбейтесің оның 2 дәрежесі, да? Неше шығады? 72.12. Просто мынау 0.72 шыға ма? Сонда 72 болып шығып тұрмыз сонда? Иә. 72 келвин, да? Жауабы 72 келвин болады деген сөз. То есть А болады, да? Жауабы А болады. Так, енді 13-ті көрейік. 13. Так, сәуле жазық айнаға түсіп тұр дейді. Түскен сәуле мен айнаның арасындағы бұрыш 11 градусқа тең. Но оны мен давайте былай істейін. Альфа штрих деп қояйын. Ол қазір мәнісін айтамын дегенде. 11 градусқа тең. Айна мен шағынған сәуле арасындағы бұрыштау керек. Айна мен шағынған сәуле арасындағы бұрыштау керек. Неге мен олай белгіледім дегенде, балалар? Түсу үшін шағылу бұрыш дегеніміз ол не ғой міне? Вот мынау беті айнаның мынау түсу нүктесінен тұрғызылған перпендикуляр да. Мынау түскен сәуле мынау шағылған сәуле. Түскен сәуле шағылған сәуле. Мынау түсу бұрышы. Мынау шағылу бұрышы. Вот заңдылық бойынша бұл екі бұрыш тең болу керек. Түсу бұрышы мен шағылу бұрышы тең болу керек, иә? Ал бізде берілгені болғанда бет былай айтты. Түскен сәуле мен айнаның арасындағы бұрыш дейді. Бізде мынау берілген, көрдің бе? Альфа штрих деп қояды. Енді неме дейді? Айна мен шағылған сәуле арасындағы бұрышты мынаны табу керек. Мынаны табу керек. Ол нешеге тең болады? Ол мынаны қараймыз ғой мен. Мына мен екеуі тең, иә? Альфа мен бета екеуі тең. Мынау 90 градус. Альфа штрих дегеніміз ол. Альфа штрих ол жаңағы 90-нан азайтасың альфаны, да? Ал бета штрих дегенің ол 90-нан азайтасың альфа. Бетта назайтасың. Но альфа мен бетта екеуі тең болатын болса, онда альфа штрих пен бетта штрих та екеуі тең болады. Значит, ол 11 градус болады. Иә? 11 градус. Так, бізге бүйтіп айтты, арасындағы бұрыш жазық айнаға түсіп тұр. Түскен сәуле мен айнаның арасындағы бұрышты 11-ге кемітті дейді. 11-ге кемітті деген сөз, оны былай қарай жүргізді деген сөз ғой дейді. Иә? Мынау былай қарай 11-ге кемітсе, мынау да былай қарай қысса, ол да 11-ге кемітті деген сөз. 11-ге кемейді. То есть ол Д болады, да? 11-ге кемейді, ол Д болады. Так, 14-те балалар былай дейді. Сурет берілген. Суреттегі сурет сутегі атомның энергетикалық деңгейлері және квантты жұту немесе шығару диаграммасы арқылы бір деңгейден басқа деңгейге өтуге көрсетілген жиілігі ең төмен квантты жұтуға сәйкес келетін өту реті дейді. Вот былай қарай балалар, иә? Вот жаңағы энергетикалық деңгей деген былай қарай белгіленеді ғой бүйтіп. Мысалы үшеумен алып көрсек былай. Мынау төменгі энергетикалығы да, мысалы E1, мынау E2, мынау E3 болсын деңгейлер. Әрине оның көбі мынау болады, иә? Өйткені деңгей мен көтеріліп бара жатыр ғой, деңгей көтеріліп бара жатыр деген. Сонда төменгі деңгейден жоғары деңгейге өту үшін, былай қарай өту үшін, оған сырттан бірдеме берілу керек, солай емес пе? Мысалы сенің қалтаңда ақша көбею үшін саған сырттан бір ақша беру керек. Сол саған ол сырттан жаңағы электромагниттік толқын немесе фотон келіп түседі деген ашы не деген, да? Немесе мынадан былай қарай өт. Мына екеуі сонда жұту болады, да? Ал жоғарғы деңгейден төмен қарай түсу үшін ол өзі электромагнитті толқын шығару керек. Мынау жұту болады, мынау жұту. Мынау шығару, да? Бөліп шығару. Енді сен қарап көр. Мысалы мынау жұтуды салыстырайық, балалар, иә? Міне жердегі
Мынаны бірінші деңгейден үшке өткен кезде, бірден үшке өткен кезде. Аш, аш неуін табатын болсаң, бірден үшке өткен кезде. Ол е, е үштен азайтасың е бірді, да? Ал егер, мынаны забайты бейтіп байақын, но, үште бірді аппайын, е? Ал бірден екіге қарай өткен кезде, ол аш неу екі бір, ол е екіден е бірді азайтасың, да? Қайсы көп, қайсы аз. Саған мұны жерде мысал бетіп тұр ғой. Жиілігі ең төмен дейді. Мысал, мынаның егер жиілігін салыстырсаң, new 3-те 1-мен, new 2-де 1-ді салыстыру керек. Қайсы көп, қайсы аз болады? 2-де 1-і аз болады үшкен, е? Үшкен ол мұнадан мұнаны азайтып отырсың, е? Анау мұнадан мұнаны азайтып отырсың. Сонда жай көзбен бүйтіп мынаның биіктігімен аласысаң деп болады. Қайсы биік, ол жерде көп болады жаңағы жиілігімен. Қайсы биіктігі аз, ол жерде аз болады деген сөз. Ал енді бізде сұрайды міне. Жиілігі ең төмен квантты жұту деген. Жұту дегеніміз бізде жоғары қарай шығатын, иә? Ол 3 және 4 қой. 3 пен 4-тің сонда жиілігі төмені қайсы? 4 болады, иә? 4 дегеніміз, значит, д болады деген сөз, да? Вот осылай қарай шығару керек. Яғни бұл бізде 14, да? 14-ші есепті. Бір 15-ші есепті. 15-ші есепті. Бірнеше шырша шамы тізбектей жалғанған. Шырша шамы тізбектей жалған деген сөз, былай қарай жалғанып тұр шырша шамдар, иә? Ну, ары қарай бүйтіп кете береді екі жағын, да? Неге деп біреу бар дейміз? Шырша шамы тізбектей жалғанға дейді. Оларға тағы бір шамды тізбектей қосса, бір сағат ішінде электр тоғының жұмысы қайтеді деген сөз бар. Вот мына қазір былай қарай тұр, иә? Мынаны әкелеміз де, біз жаңа тоқ көзіне қосамыз, да? Үйдегі 220 вольтқа қостық, да? Мынаның электр шамдардың кедергілерін бәрі-бірде ғой. Ер деп қояқ бейтін, иә? Но бұл жерде былай қарай бүйтіп есептейді. Ну, бір электрдің шыршаның шамдары неше болады? Ну, давайте 20 штук бар, иә? 20 деп қой, 20 да. Сонда мынаның жалпы кедергісі R, жалпы кедергісі ол 20 R болады, иә? 20 R болады, ал тізбек дегенде олардың кедергісі тура қосылады, иә? Енді біз мынаның несін табамыз жаңа, энергиясын табамыз. Вот немесе жұмысты табамыз. Я А тең болады, немере болады бұл жерде? Вот кернеу тұрақты, сен оған бір шам қосамысың, 100 шам қосамысың, ол үйдегі розеткіде кернің бірде ғой, тұрақты 220, иә? То есть ол У квадрат бөлінген ер мана формуланы табамыз, иә? Өйткені кернің бізде тұрақты, У квадрат бөлінген ер, көрдің ба? Оның орнына мысалы 220 деп қой, квадрат бөлінген ер, вот жалпылама жалпы бір штрих деп қояйық, бірінші жағдайдан, да? Көбейтеміз тыға, но бірінші жағдай. Екінші жағдайды енді бір оған шамын қостық бұл. Енді бір шамын қоссақ, бізді оның неше болады? У квадрат, астында жаңаға ерді бейтіп жазып қояқты. Сонда 220-ның квадраты, мүлі жерде ұжа немере болады? Мүлі жерде 21 болады ұжа, иә? 21 шам болады. Мүлі жерде жаңаға 20 деп қояқ, 20 ерді десек, бұлай қарай. Мұнада 20, бір ел болады да бір шам артық қосылған. Так, екен қайсы көрсін? Елек қайсы аз? Көрістің жоғыр. А, екі, а, екі, үштірек бізді. Қандай да бір санды көп санға бөлсең ол азайы береді. А, сонда А екі кіші, А бір үштірек қанды. Сонда біз не деп жазады екеміз? Бір сағат қоссақ, кемейді, да? Кемейді. Электр тоғының жұмысы кемейді. То есть, толық е болады дейміз. Оналтысы бітеді. Қандай да бір бейіктіктен еркін құлаған дейді. Бір дене қандай да бір бейіктіктен еркін құлайды. Еркін құлайды кесіне деген сөз олар. Оның алғашқы жылдамдығы нөлге теңдейіз. Еркін құлайды. Қандай да бір бейіктіктен. Еркін құлаған массасы 2 кг дене дейді, маңның массасында жазып бай.
массасы 2 кг. Дене еркін құлайды. Дене жұмсақ жерге соғылып дейді. Міне жерде жер бар былайда. Жер жұмсақ сосын кейін. Жұмсақ жерге соғылады да, ол үші жердің ішіне кіріп кетеді дейді Абдарас. Көрдің бе, бүйтіп жердің ішіне кірді дейді. Біраз жерге барады да, ол тоқтап қалады, көрдің бе? Вот жер соғылып дейді, 20 см тереңдікке еніп кетсе дейді. Ну, мына жерді белгілейік, давайте бұл дельта H деп қояйық, иә. Дельта H деп қояйық. Мына жерді H деп қояйық. Мынау H алғаш жер бетінен биіктігі, да? Дельта H бізде 20 см. 20 см-ге кіріп кеткен, да? Тереңдікке еніп кетсе және топырақтың орташа кедергісі дейді. Ну, топырақ әрине кедергі жасайды, ана дене дейді кіріп бара жатқанда топырақ оған кедергі жасайды ғой қозғалысқа. Сол әп кедергі күші орта есеппен, ол енді тұрақты сан деп алады, 100 ньютон дейді. 100 ньютон. Дененің құлаған биіктігін тап. Ауаның кедергісі, ауада кедергі жоқ деп есептейді. Әп кедергі мынау топырақ та, әп кедергі ауа ол нөлге тең. Бізге тап дейді, аш дене қанша биіктіктен құлаған дейді. Вот есептің беріңе, вот міне, қабылай істерінге міне. Бір дене тұр, қандай да бір аш деген биіктікте жердің бетінен. Біз оны білмейміз аш деген биіктік есептің, сол тап деп отырған сол аш биіктік табу керек. Массасы 2 кг дене, еркін құлайды. То есть ол денені ұстап тұрып, қой бересі оған. Атымыңға лақтырмайды, қой бересі. Сосын ол құлап отырып, жер жұмсақ болғандықтан ол жерге кіріп кетеді. Сосын мына ауада құлап келе жатқанда оның кедергі жасайтын ештеңе жоқ, өйткені ауаның кедергісі жоқ деп есепте деп отыр ғой. Ал топыраққа барғанда топырақтың кедергісі бар. Топырақтың кедергісі бар болғандықтан ол оның бойындағы энергиясын топырақтың кедергісін жеңіне беріп отырады. Қай кезде оның энергиясы таусылады, сол жерде ол тоқтайды. Сонда оның жүрген жолы мына дельта H, иә? Осында жол жүр. Сонда мен қалай жаңа кездесуге айтқан жоқ, энергия деген. Мынау энергияның сақталу заңына берілген есеп, иә? Энергияның сақталу заңына берілген есеп. Вот міне жердегі энергиясын байқайық. Міне жерде жаңағы дененің бойында қандай энергия бар алғаш тұрғанда? Потенциалдық энергиясы бар. Вот давайте былай істейік. Е толық бір бұл жердегісі, да? Ол жерде оның потенциалдық энергиясына тең, mgh-қа тең. Себебі бұл жерде жылдамдық нөлге тең ол. Ешкім лақтырған жоқ қой, тек қана оның потенциалдық энергиясы болып тұр. Сосын кейін құлақ береді, ол міне жерге келді, вот мына жерге келді деп есеп. Мына нүктені давайте бір деп қояйын, міне жердегі нүктені екі деп қояйын, иә? Екі деген нүктеге келді. Е толық екі. Ол немерге тең болады? Е толық екі. Бұл жерде оның потенциалдық энергиясы нөлге тең, да? Өйткені жердің бетіне келді ғой. Ол оның кинетикалық энергиясына тең болады, да? Mv квадрат, b, m квадрат тең, өйткені жылдамдығы көп. Бірақ оның сандық мәнін mgh деп алуға болады ғой? Иә, өзгермейді ғой. Ол даже mgh деп біз вот қойып қоямыз, толық энергиясы осыған тең, иә? Енді қарайық, вот как только жерге ол кіре бастады, оның бойында mgh деген энергия бар. Сандық мәні сол, но сапалық мәні ол кинетикалық энергия. Сосын ол жүріп барады, энергиясын беріп береді, кедергі күшін жұмысына, да? Сосын қай уақытта ол таусылды, ол кезде ол жаңағы тоқтайды дейміз. То есть мына жаңағы толық энергиясы немесе mgh ол айланды неменеге? Үйкеліс күшінің немесе кедергі күшінің жұмысына айланды. Иә? Ал кедергі күшінің жұмысы дегеніміз неменеге теңдік? Ол біз өзіміз механикадан білеміз, иә? Ол әп кедергі күшін көбейтеміз немереге? Жүрген жолына көбейтесің ғой, бар дельта H-қа көбейтеміз, иә? Дельта H-қа көбейтеміз, да? Енді бір сөзбен айтқанда былай қарай жазамыз сонда. mgh тең болады әп кедергі күші, көбейтеміз жаңа дельта H-қа көбейтеміз. Осыдан H-ты табу керек. H тең әп кедергі, көбейтесің дельта H-қа көбейтесің, бөлесің немереге? M жиға бөлесің, да? Ну, орнына қояды. Кедергі күшіміз неше кетеді? 100. Ну, дельта H неше кетеді? 20 сантиметр, 0,2 метр болады, да? Массасы неше? 2 кг.
Ну, жи онға тең, да? Ну, давайте есептейік. Мынаның бір бірнелмен мынау кетеді, ол мен анау екі болады. То есть, бір метр, я? Сізбен айтқанда, ол дене бір метр биіктіктен құлаған екен. Бір метр биіктіктен құлаған, значит, жауабы С болады. Бұл да жаңағы энергияның сақталуынан. Егер сендер есеп шығарған кезде болды, қандай да бір биіктіктен жылдамдық деген сөз шыға бастыса, сен сразу ойлай қоясың. А, мынау энергияның сақталу заңына берілген есеп. Түсінікті ме? Ал балалар, енді мына 17-ші есепті қараймыз бе. 17-ші есепте былай дейді. Дененің түзу сыртқы қозғалыс жылдамдығының уақытқа тәуелді графигі берілген. Вот жылдамдықтың уақытқа тәуелді графигі берілген, да? 0 мен 10 секунд интервалында дейді. 0 мен 10 секунд деген мына интервалда жүрген жолын табу керек және орын ауыстыруын табу керек. Жүрген жолын табу керек и орын ауыстыруын табу керек. Ол үшін біз балалар мына есепті пайдаланып бір нәрсені еске түсірейік, иә? Вот қараймыз вот мына қозғалыстың вот сипаттамасын беріп көрейік. О, 0-дан 5 секунд аралығында дене қалай қозғалған, не істеген ол? Жылдамдығы қайткен. Жылдамдығы үдемеді, иә? Бір қалыпты үдеп отырғанда, жылдамдығы көбейіп келеді, үдеп алғашында тыныш тұрды, одан қозғалды, жылдамдығы көбейіп келеді, көбейіп келеді, көбейіп келеді. 5 секунд дегенде оның жылдамдығы 5 метр секундқа жеткен, да? Одан кейін қайткен ол? Кемиген. Қайтадан вот жылдамдығы азайып келеді, азайып келеді, азайып келеді. 10 секунд дегенде ол не істеді? Тоқтады, да? Вот чуть-чуть кішкентай уақытқа болса да ол тоқтады деңіз. Сонда вот бастауында ол қайсы міне? Міне жерден қозғалды, да? Сосын кетіп барады, жылдамдық көбейіп барады, көбейіп барады, көбейіп барады. Максимум 5 метр секундқа жылдамдық келді. Сосын кейін ол ары қарай жылдамдық азайып барады, азайып барады, азайып барады, бір жерге барды. Тоқтады. Енді міне біреу тұрған нәрсе, ол қайтадан кейін қарай жүрді деген сөз былай қарай. Өйткені мына жақта жылдамдық минустан болып кетті ғой. Жылдамдығы минустан болдыңыз, сол қайтадан қайтады деңіз. Ал бізге қуаныштысы не дегенде болады? Бізге вот мына 10 секунд дегенде ол әлі бір бағытта кетіп бара жатыр. Көрдің ба мына міне? Міне жерде ол 5 секунд жүрді. Мына жерде 5 секунд жүрді, иә? Міне жерде жылдамдығы көбейді. Вот деп айтып бүйтіп қояды. Жылдамдығы көбейді. Мына жағында жылдамдығы азайды, да? Ну, все равно ол барлығы бір бағытта жүрді, иә? Вот енді байқайық. Мынау сонда оның жүрген жолы да болады и орын ауыстыру да болады. Өйткені ол түзу сызық и және ол бір бағытта да түзу сызық болады. Вот екеуі соған тең болады. Оны біліп алдық. Енді бір білетін нәрсе балалар, вот енді осы графикпен жұмыс жасаған. Орын ауыстыру дегеніміз мына жылдамдық пен уақыт екеуінің өсіне сызылған мына жазық фигураның ауданы. Мынау соның орын ауыстыруына тең. Мынау міне тік үшбұрыш қой, да? Үшбұрыштың табаны 10, биіктігі 5, оны 5-ке көбейтесің, 50, одан кейін 2-ке бөлесің, да? 25. Сонда S 25 и L де 25 метр болады, көрдің бе? Екеуі де 25 метр. Ол осылай қарай табу керек, иә? Сонда 25, 25 деп тұрса, ол жауабы E болады, да? Так, бұл 17-ші есеп. Енді 18-ге келеміз, да? Он сегізінші есепте былай дейді. Қондырғыда массасы 100 грамм суды, яғни су 100 грамм. Ну, сразу килограммға айналдырайық. 0,1 килограмм, да? 100 грамм суды 16 градустан 71 градусқа дейін қыздырады. Ну, сразу дельта тысын жазайық, да? Так, 71-ден 16-ны азайтамыз, неше болады? 55, 55 па? 55. 55, 55, 55 градус Цельсия болады, да? Қыздырады. Осы кезде массасы 10 грамм спирт жағады дейді. М отын деп қояды. 10 грамм дегенді килограммға айналдырсақ неше болады? 0,01 болады, да? Да. Спирт жағады. Қондырғының пайдаласы коэффициентін тап береді ол. Күйеу меншікті жану жылуы берілген и судың меншікті жылу сыйымдылығы берілген, олардың бәрін жазбай ақ қояйық. Пайдаласы коэффициентін табамыз, да? Так, осында есеп болды. Мына жерде екі нәрсені ажырата білу керек, иә? Екі жұмыс атқарылған. Біреу кейін болды, біреу бұрын, или одновременно, иә?
біздің мақсатымыз болды, егер пайдалестер кәпсет деген кезде балы, қайсысы пайдалы, қайсысы толық екен ажыратуымыз керек, иә? Вот мәселе сонда, қиыншылық сонда тұр. Пайдалы, а пайдалыны бөлесің а толыққа. 100% бен көбейту деген жазбай ақ қойуға болады. Бөлшек саны оны пайызға айналдырамын десең 100%-ге көбейте саласыз. Енді балалар. Мынаны суды қыздыру үшін отын жаққан, да? Сонда жаңа біз не деп айтып едік? Үшін деген сөздің, үшін деген сөздің алдындағысы ол пайдалы болады. Соңғысы толық болады. Сонда пайдалысы бізде немене болады? Суды қыздыру үшін отын жағып жатырмыз, иә? Суды қыздыруға кететін жылу СМ дельта Т болады, да? Ал отын жанғанда бөлінетін жылу ол QM отын болады. Енді осын пайдалестер коэффициентін табамыз. С 4200 көбейтесің М-ді 0,1 көбейтесің дельта Т 55 бөлесің мынау 2,07 да? 2,07 дәрежесі 2,07 дәрежесі көбейтесің М 0,01. Ну давайте есептеп көрейік, да? Давайте былай істейік. Мынау 10-ның минус 2 дәрежесі 10-ның 5 дәрежесі 10-ның 5 дәрежесі 0,42 5,10-5 бүйтіп жазамыз. 0,42 көбейтесің 0,1 көбейтесің 5 оннан 5 бөлесің 2,07-ге. Вот есепті ішіне шығарды екен. 0,42, 0,1, 5, 5 бөлесің 2. 8,6 жоқ. Неше? 8,6% шығады, иә? Тоқсан момент. 0,0 былай шықты ма? Иә? Немесе ол 8,6% болады. 19 былай дейді. Пайдалестер коэффициенті 80%. 80%. Электролиттік қондырғының көмегімен массасы 1000 кг алюминий алған. От МА 1000 кг алюминий алған. Алу үшін дейді. 672 оның 11 дәрежесі жоғыл энергия жұмсаған. От энергия жұмсаған. 672 672 10-ның 11 дәрежесі джоуль энергия жұмсаған. Электролиз кезіндегі кернеудің шамасын табу керек, уды табу керек, и үшке бізге К берілген. К алюминий берілген. Электрохимиялық эквивалент деп атайды оның балалары. 0,93 көбейтілген 10-ның минус 7 дәрежесі 0 килограмм бөлінген кулон. Килограмм бөлінген кулон. Табу керек бізге кернеуді табу. Бұлда есеп шығарғанда балалар, иә? Вот жаңа былай не істемеу керек. Вот электролиз деген не, ол қай жерінде кернеу болады деп оны олай ойлайтын болсаң, онда сен ұзаққа кетесің мүмкін, жолын таба алмауың мүмкін. Енді бұл жерде не істейміз? Вот электролиз, Парадей заңы немесе электролиз заңы деген заң бар, иә? Вот может естеріңде бар, электролиз заңы. Электролиз әдісімен металды өндіргендегі металдың массасы қалай табылады? К көбейтілген И көбейтілген Т деген, да? Формула бар ғой білесіздер. Немесе КQ деген, да? Но бұл жерден жаңағы нені тауып алуға болады, иә? Бізде мынау алюминийдің массасы, но К белгілі, но Т не знаем, да? Т-ны білмейміз, И-ді білмейміз пока. Ол тұра берсін, да? Енді екінші бір жағдайда пайдалестер коэффициенті берілген, энергия беріліп тұр мына жерде, иә? Сонда энергияны қалай табуға болады? Энергия мынау жаңағы ненің 0,8 болады деңіз, иә? Пайдалы жұмыс ол неге кеткен энергия ғой. Сонда И көбейтілген У көбейтілген Т бұл жаңағы алюминийді қорытып алғанға кететін электр энергиясы дейміз. Ол жаңағы барлық энергияның 80% немесе 0,8-ні тең болады енді. Осына ұқсаған бірдей істейміз, иә? Енді қалай істейміз енді? Бізде
Міне жерде есептеу үшін бізге мына U-ды тап деп тұрған көрдің ба? U тең болады 0,8E бөлесің жаңа I T деген, да? От көрдің бе? I-тіні ана жақтан алып келеміз мынадан, да? I T тең болады M бөлінген M алюминий бөлінген K болады. Орнына кеп қоямыз, сонда неше болады? 0,8E I-тінің орнына қоясың астында. Үстіне K кетеді, да? Астында M алюминий. Бұл дейін барлық қатынасын деп тұрым, иә? Так, 0,8, көбейтесің енің орнына қоямыз. 6,72, 10-ның 11 дәрежесі. K дегеніміз 0,93, бұл енді қолмен көбейту деген мүмкін емес нәрсе, иә, балалар? Бапы, өзінен бәрін қолмен көбейтіп көрді. MA 1000. Ну, давай. Қалай істейміз? Так, мұнда 10-ның 3 дәрежесі бар. Мынаған шығады 10-ның 10 дәрежесі, минус 10 дәрежесі. Мынау 1 дәрежесі кетеді. Сондықтан мынаның бәрін құртамыз, бүйтіп былай қарай, да? Мынаны 8 болдыра саламыз. Тепер көбейтіңдер балалар. 8 көбейтесің 6,72, көбейтесің 0,93. Неше шығады? 49,09. Ну, примерно 50 доңыз, иә? 50 болды. Вот примерно 50 вольт шығаттыңыз. Бұл жауап Е болады. Бұл жерде сонда жаңағы біз нені пайдаланып, математикалық жаңағы түрлендіруді пайдаланып кеттік, көрдік пе? Вот егер сен мына тоқшы қайда, тыны қайдан табамын деп айтып отырсаң, онда жаңағы үлкен неге қалай? Иә, біз қайсысын ба? Вот мына формуланы, мына формуланы өзіміз шығардық қой. Осыдан пайдаланып таптық. Есіміз 20. Жиырма дейді бұл. Бүйтеді, бастапқы радиоактивті ядролардың 8-ден 7 үлесі 150 секунд ішінде ыдыраған элементтің жартылай ядро периоды. Бұл жартылай... Немесе, егер ол массамен берілсе, M 0 көбейтілген 2-нің минус T бөлінген T дәрежесі. Вот, міне біреу 0 деген, значит, ол бастапқы деген сөз ғой, 0 деген индекс қой, сол бастапқы деген сөз, иә? Ал мына N и мына M бұл ыдырағаны ма, ыдырамай қалғаны ма деген сұрақ туады, иә? Қайсысы еді сонда ол? Қалғаны. То есть мен оның қалғаны деп жазамын, иә? Қалғаны. Қалғанның санын осылай табады. Не? Қалған атомның саны немесе қалған массаның саны деген сөз ғой. Сонда бізде жаңа бүйтіп айтып тұр есептің берілгенді айтады ба. Бастапқы радиоактивті ядролардың 8-ден 7 үлесі ыдыраған дейді. 8-ден 7 үлесі ыдыраған десе, оны қалай түсінесің? Қаншасы ыдырамай қалған? 8-ден 7-сі ыдырап кеткен. Қаншасы ыдырамаған? 8-ден 1-і ыдырамай қалып тұр ғой, көрдің ба? Бастапқы ядроның, то есть N0-дың 8-ден 1 бөлігі қалғаны мына. Вот осылай тауып алдың ба? Енді сосын мынаның орнына қоямыз жаңа. 8-ден 1 N0-да тең болады. N0. Ну, теперь 2. Мынау Т деген жаңағы уақыты ол. 150 бізге тап деп тұр, жартылай ядро периодын тап дейді. Ну, N0-да кетеді деп былай қарайды. Ну, енді сендер білесіңдер, 8-ден 1 деген ол 2-нің минус 3 дәрежесі, да? Білесің ба? Иә. 2-нің минус 150 бөлінген 4 дәрежесі. Негіздер тең болатын болса, дәреже көрсеткіштерде тең, мұнда қиыншылық болып тұрған жоқ. Т нешеге тең? 50-ге. 50-ге тең болады дұрыс айтасың. Т тең 50 секунд болады. Так, бұл бізге ал. Так, келесі балалар жаңағы. 21. Енді 21-ді бағанаға алдыңғы 20 есептейміз, бұл жерде назар аударатын нәрсе, енді жаңа жауаптар таңдауды, иә? Өзі сендер байқап жүрсіңдер балалар, сол мен де байқап жүрмін, соңғы жылдары 20-дан кейінгі есептер сондай қиын емес оның. Есебін байқасаңдар. Бірақ жаңағы жаңылтпаш құсаған 0,10-нан 1, мысал 10-ның минус 1 дәрежесі деген сол, сондайдан өте не болады, назарды жақсы аударуың керек, шатасып кетпеу керек. Өйткені оп-пайдан айырылып қаласың, оп-оңай нәрседен, да?
Біз енді соған баса назар аудару керек жауабын таңдаған. Енді 21-де 30 сұрақ өте оңай, бастап біте. Бір қалыпты жылдамдығы 15 метр секунд, ешбір қиыншылық жоқ, 15 метр секунд. Бір қалыпты, значит, жылдамдық тұрақ деген сөз. Қозғалған дененің 3 секундта жүрген жолын тұрды. Т деген 3 секундта, да? Ну, жүрген жолы неше болады? 45 метр болады. Вот ты оп-оңайсың, да? Енді бірақ жауабын байқайсың же. 45 метр деген қайсысы болады? С болады. Ш. 45. F. F болады жаңа. Көрдің ба? F болады. Одан кейін G болуы мүмкін. Вот ты 450 дециметр дегеніміз 45 болады ма? 1 метрде 10 дециметр бар. То есть 450, значит, ше G болады, да? Вот көрдің ба жауабы, значит, мына болды. Я. Сонда бұның есептеулері сондай қиын емес. Келесі бітеді. Ұзындығы 60 метр, тербелісі жиілігі анандай толқынның жылдамдығын таптайды. Толқынның ұзындығы десе лямбда болады, иә? Лямбда 60 метр толқын ұзындығы десе. Тербелісі жиілігі десе ню тең болады. 2 герц, да, герц. Табу керек жылдамдығын табу керек, иә? Қалай табу керек жылдамдықты? Но ең алдымен бұл егер ұмытып қалсаң формуланы былай еске түсу. Ну, мынау жол, да? 60 метр деген. Жолды табу үшін қайту керек. Жол табу үшін жылдамдықты уақытқа көбейтеді, да? Механикадан ең қарапайым мысал. Жылдамдықты уақытқа көбейтесің, уақыт ол период болады. Ал сен одан кейін білесің, период дегеніміз ол жиіліктің кері шамасы, былай білесің, иә? Олай болатын болса, лямбда тең болады деп бір. Жылдамдық бөлесің ньюға бөлесің. Вот біз несе осы формуламен шыққан тұғой. Енді осыдан жылдамдық табатын болсаң, жылдамдық тең болады немеге? Лямбда көбейтілген ню, да? Вот енді орнына қоямыз. 60 көбейтесің 2, 120 метр секунд болады, да? 120 метр секунд. А болады. Раз. И еле болады. Е болады, да, мыңмен көбейсем. Е болады. Жи болады. Шығайсы болады. Ну, әне бір өт посмотрим, да? Жи болады ше, да? Болып мере жаңағы шоғы, да? Бұл бізде 22, де 23-ті көрек. 23. Так, бітеді. Жел қозғалтқышының дөңгелегінің айналу жиілі. Оған сен көп назар аударма, жел қозғалтқыш деген не деген. Саған просто айналу жиілігі беріп тұр, да? Ню 30 айн минут дейді. 30 айн минут. То есть 1 минутта 30 рет айналады дейді. Ну, системаға келтіру керек, наверное, да? Қайтып айналдырады балалар. 30 айн минут нешеге береміз? Минутты, минут астында тұр ғой бөлшектің. Значит, 10 секундқа айналдырасың, да? 30-60-қа бөлесің, 2-ден 1 тепесі немесе 0-10-нан 5 айын секунд немесе герцер болады дейміз, да? 0-10-нан 5 болады. Түсін ба? Оның периодын тап дейді. Периодын тапсаң қайтесің, мағаның кері шамасын табасың. 1 бөлінген ню деп. Да? 1 бөлінген 0-5. Неше болады? Асты үстін көбейтесің 2-ке. Астын 2-ке көбейсің, 1 үстін 2-ке көбейсің 2. То есть 2 секунд болады, да? Так, бұл бізде 2 секунд деген жауап Д болады. И все, да? Д болады тек қана. Вот сендерге бір айта кетер балалар. Мынандай нәрсе есте болды. Мысалы, мына ұсаған сан тұрды мен. 3 бөлінген 0.125 деп, иә? Жоқ, бөлгенде қиындау керек көрсең, иә? Мына ұсап бөлдіңіз. Сондықтан қайту керек дегенде, мынаны асты үстін бірдеңімен көбейту керек. Сонда құштығы астында, мысалы 0.125-ті бір шығару үшін неше мен көбейту керек? 4-ке көбейту керек, иә? Сонда астында үстінде 4-ке көбейсің, асты 1 болады, үсті 12 болады, көріпсің ба? Сонда нәрсені бөлгенде осылай оңай істеу керек үсті. Астын бірдеңмен көбейткенде, или 10 шығатын, или 100 шығатын, или 1 шығатын, иә? Вот сондай бірдеңмен істеу керек. Сонда әйтпесе мынаны көп, мынаны бөлу, ол тағы да ұзын сонар болып кетеді ғой, иә? Так, келесі 24. Вот изобаралық процесс үшін термодинамиканы бірінші сан керек. Но бұл есепті шығармас бұрын біз давайте осы есептің көмегімен еске түсіріп алайық. Термодинамиканы бірінші санның формуласы қалай еді бұл? Ну давайте. Кучу қосылған.
То есть Q тең дельта U плюс A, да? Ну, когда просыщен? Изобар, да? Да, вот он Q тең дельта U, когда десе, он когда просыщен? Қай кезде А нөлге тең болады. Термодинамикалық жұмыс істеген формуласы қалай еді? А тең болады. П, Б. П, дельта Б, да? Дельта Б деп отырғаным, ол Б екіден Б1-ді азайтасың. Қай кезде мына нөлге тең болады. Қай кезде мына екеу тең болады сөздері. Иә? То есть изохоралық процесс ол, да? Изохоралық процесс. Так, одан кейін бүйтіп жазаймын. Q тең болады, А-ға тең болады. Бұл қандай процесс? То есть дельта У нөлге тең болатын процесс қай процесс? Ну дұрыс айтасың, иә? Дельта У, дельта У. Ішкі энергияның өзгермейді, то есть оның температурасы тұрақты болатын болса, иә? Температурасы тең болатын болса. Ол изотермиялық процесс. Мынау изотермиялық процесс дейміз. Енді біреу қандай процесс еді, балалар? Адиабата ол, когда жылу берілмейді, алынбайды. Немесе ол ішкі энергияның өзгерісі арқылы жұмыс атқарылады деген сөз дельта У. Мынау адиабата. Вот осы төрт процесті сен жатқа білуің керек қазір. Да? Сосын енді мынаған жауап бересің бітер. Изобаралық процесс үшін термодинамиканың бірінші заңының математикалық өрнегі дейді. Қайсысы болады сонда? В. В болады, иә? В болады. Басқасы жоқ ондай, да? В болады. Ну, 25 вот кітей былай бір. Формулалар жазған осы формуланың ішінен газ массасының формуласын тап дейді, да? Ну, енді осының ішінен іздеп көрейік. Вот, видимо, мына клапирон менделеев теңдеуі бар ма жаңа? П, В, да? М бөлінген М, Р, Т деген. Осыдан жаңағы газдың массасын табатын болсаң, мына екеуінің күшеуінің көбейтін түссең, бөлесің Р, Т-ға. Бұл бар бұнда біреу, да? Қай жерде тұр? А тұр, иә? А тұр. Басқа қандай болады формула бар? Так, екінші формула келмейді. Вот үшінші формула келмейді. Төрт келеді Д-на берді, да? Төрт келеді, балалар. Өйткені ол N, вот M0 дегеніміз бір неменің массасы. Бір молекула немесе бір атомның массасы. Оны жалпы атомның массасымен көбейтсең, барлық атомның массасы шығады былай қарай. Мынау келетін ол. Значит, ол Д болады, да? Одан басқа келетіні бар ма? Одан басқа келетіні жоқ болмай. Ну, давайте кеттік, да? 26. Тек болат арқанның трос көлдерек қимасының ауданы диаметрі 1 см. Болаттың беріктік шегі, болат тростың үзілу үшін түсірілетін күш шегі и так далее, и так далее. Сондай не берілген, иә? Вот енді бұл есепті шығарған кезде, балалар. Вот мынандай не бар. Сигма. Вот мен бір формула жасайын. Е көбейтілген Е деген. Ол балалар солай еске тоқтай айтады ғой. Сигма. Механикалық кернеу деп айтады. Механикалық кернеу. Ол жаңағы F деген күштің көлденең қимасының ауданына. Мысалы, мынандай бір стержін қабырғаға бекітіп қойған стержін болса, былай қарай болады. Сосын оны F деген күшпен былай қарай тартсаң сен, мынаның көлденең қимасының ауданы S болатын болса, сонда мына F-тің S-ке қатынасы механикалық кернеу деп аталады. F S механикалық кернеу деп. Вот осыған қарай сипаттайды. Мысалы, бұл механикалық кернеу, балалар, мына заттың өзінің қасиетіне байланысты. Қаншалықты ол берік деген. Егер механикалық кернеу көп болса, ол зат соғұрлым берік деген сөз. Мысалы, темір арқан, жай арқанмен салыстырғанда берік қой, мысалы, соғысағанда. Бізге дәл сол есепке берілген, да, бітеді. Беріктік шегі берілген. Беріктік шегі деген сөз, мынаның енді максимум деп қойсаң, мынау сигманың беріктік шегі деген. Ол не деген сөз? Механикалық кернеуі не жеткен кезде отыр. Үзілген деп отыр. Тартып асың, үзілген жоқ. От жаңағы механикалық кернеу 500 паскал дегенге жетіп келгенде тарс етіп үзіліп кетті. Ол беріктік шегі деген сол. Беріктік шегі сонда ол жаңағы F максимум күшті көлденең қимасының ауданына бөледі екенсің, да?
Енді бізде осын айтады міне. Түсіретін күштің шегі. Мына максимум күшті тау керек. Ол жаңағы беріктік шегін көбейтесің еске, да? Но беріктік шегі бізде бар. Но S жоқ. S деген біз дөңгелектің ауданында айталушы. Пир квадрат немесе диаметр арқылы берілсе, қалай айтады? Диаметр арқылы берілсе, ол пи та квадрат бөлінген 4 болады. Үткен R деген біз та бөлінген 2 болады. Но енді осын есептейміз, давайте вот орнына қояйық. Беріктік шегі бізде 10.9 дәрежесі паскальда. 10.9 дәрежесі. Пи деген 3.14. Да дегеніміз бізде 1 сантиметр, оның квадраттайсың. Оның минус 2 дәрежесі, ол квадраттасаң, оның минус 4 дәрежесі болады, да? Асында 4. Давайте есептейік. Не істейміз? 3.14-ті 4-ке бөлеміз. Неше шығады ол? 0.785. Неше? 0.785. 0.785, да? Көбейтесің, оның 5 дәрежесі, да? Вот енді жауабын іздейік. Мынандай, мынау Ньютон болады дейміз, да? Так, жауабын іздейміз. Қайсы жауап? Но 78-5 деген бар іздейміз, да? Мен жеу. Так, мынау 13 дәрежесі. Бірінші не болсын? Д болады, да? Д бола ма? Иә. Жегені ме? Аха. Ньютонмен берген. Артында бір нөл бар. Жегілмейді ғой дейміз. Жоқ, 2 нөл бар. Келеді, иә? Аха. Жи келеді. Д, жи екеу, да? Д, жи екеу. Так, бұл бізде 26, да? 27. Магнит индукциясы. Уақыт берілген Т. Ну, дельта Т деп қояйық. 2 миллисекунда. Магнит индукциясы дейін өзгерген дейді. Но индукциясы Б1 тең болады 2, 0,2 тесла, да? Б2 ол тең болады 0,3 тесла. Дейін өзгергенде 100 вольтті электр қозғалғыш күш пайда болады дейді. 100 вольт электр қозғалғыш күш пайда болатын болса, көлденең қимасының ауданы S тең 50 сантиметр квадрат катушканың орам саны табу керек. Ен орам саны, орам саны. Орам саны табу керек. Вот электромагниттік индукция құбылыс деген бар, е бала? Вот келіңді, естеріңе түсірсеңдер. Электромагниттік индукция құбылыс. Ол не деген сөз? Егер магнит өрісі өзгеретін болса, ол өзгеретін, электр өрісін туғызады деген. Ол көп нәрсе айта берсең балалар, иә? Бірақ оны айта бермейік. Біз екі формула бар. Сол екі формуланы бүйтіп қатар жазып тап қойып кетесің. Біреуі электр қозғалғыш күші, электромагниттік. Алдында минус таңбасы бар. Мен оны жазғым келмей тұр, өйткені жазбайды оны. Сосын кейін оны қайтеді. Вот дельта магнит ағының бөледі дельта тығамын. Таныс қой, да? Вот алдында ананың жаңағы минус дегені бар, ол тоже өзінің тарихы бар, ол жаңа өзгеріске қарсы бағыттыратын, бірақ есеп шығарғанда оның минусын қоймайды. Бұл электр қозғалғыш күші пайда болады, егер орама біткен біреу ғана болса. Көрдің ба? Ал егер орама біткен, былай-былай біткен орама болса, былай катушкаға біткен. Ән орама болатын болса, бұның электр қозғалғыш күші ол Ннен көбейтесің дельта пиді, дельта пиді. Әр бір орама сайын жаңа электр қозғалғыш күші қосылып отырады. Бізге сон тап деп тұр ғой, орам сан тап деп. Көрдің ба? Так, енді біз қайтеміз. Вот, шо мынандай не бар? Магнит ағыны деген емес бізде. Ол магниттің индукция вектірін көлденең қимасының ауданына көбейту керек. Шо косинус альфа дегендер бар. Мынау перпендикуляр болса, ол бірге тең. Оны бірге тең деп қорықпасың. Бұл S деп алады. Енді осыдан дельта магнит ағынікі, ол дельта V көбейтілген S болады. Да? Енді электр қозғалғыш күші N орам болғандықтан, N орам,
Сосын кейін дельта, фи бөлінген дельта, то, да? Ен, дельта фи-нің орнына қоясың, дельта б, көбейтілген с бөлінген дельта, то, да? Осыдан ен табамыз, ен тең болады. Электр қозғаушы күші дельта т, бөлесің дельта б, көбейтілген с. Енді орнына қоямыз, электр қозғаушы күшіне шегетін. Жүзге дельта т деген 2 миллисекунд деген 10 минус 3 дәрежесі. Дельта п деген азайты саласын көрініп тұрады екен ғайырмаз. 0,1 болады. Көлденең қимасының ауданы 50 сантиметр квадрат. 50 көбейтесің 10 минус 4 дәрежесі. Да? Но давай есептейік. Мына 50-дің бір нөлімен мына 10-ның минус 3 дәрежесі болады. Сонда мыналар кетеді, мынау кетеді. Да? Үстінде сонда не қалды? 200 қалды үстінде. Да? Астында 5 пен 0,1 көбейтсең, 5 пен 0,5 болады. Да? 0,5, 2 жағын бірдей, ол көрдіңіз, 2 жағын бірдей жаңағы 10-ға көбейтті саламыз. Сонда 2000-ді бөлесің 5-ке. Неше шығады? 400. 400 орам саны, 400 болу керек. Не? Бар қойнандай. Бұл. 27. Ну, бар 400, да? 400 деген В болады. Сосын кейін? Аш болады. Сосын аш болады, да? Е болу мүмкін. Неге? Не? Болмайды ол. 4 болу керек әбізетін. 4 болу керек онда. Ай. Ол 2 болмайды ол. Тең болады. 4.10-5 вольт. Тең элементтен қоректен... Қоректендіргенде тізбектегі кернеу 4 вольт болады дейді. Ал амперметрдің көрсетуі ол тоқ күшін тең болады. 0,25 амперге тең. Элементтің ішкі кедергісін табу керек. Эрт табу керек. Но мына есептікті байқайық балалар. Ол мен жерде қарасаң, ол көп адам балалар түсінбейді. Электр қозғаушы күш деген не? Кернеу деген не, ол түсініксіз болып тұр, иә? Екеуді біреуді, екеуді вольтті ұқсаған. Ал мынау кернеу, мынау жаңағы несінде деп айтады мысалы. Қоректендіретін тізбек дейді, кернеу дейді, анау электр қозғаушы күші дейді. Сондықтан бұл есепті кітейіп ол түсінік үшін лай суретін сіз көрейік, да? Бізде не берілген? Шам. Шам берілген. Кез келген электр тұтынушы потребитель деп айтады. Оның қай күнде ер деген өзінің меншік кедергісі болу керек. Ол шам бола ма, ол жаңағы утюг бола ма, или электродвигатель бола ма, или вот не болса ол болсын. Оның ішінде өзінің бұл кедергі сыртқы кедергі деп аталады. Сыртқы бұл. Өйткені бізде ішкі кедергі бар. Ішкі кедергі деген қайда пайда болады деген. Ол мына жерде тоқ көзі бар ғой. Тоқ көз дегеніміз батарейкалар болады ма, магазин сатылады. Сол батарейканың өзінің ішінде кедергі болады. Өйткені ол да бір металдан жасалынған ғой. Бұл ауадан жасалынған жоқ қой. Оның ішінде кедергісі болады. И оның өзінің электр қозғаушы күші болады. Мысалы, мына жерде тоқ көзін сен алып кеп, былай қарай. Мына жерде тоқ көзін алып кеп, бүйтіп вольтметрге қоссаң, былай қарай. Вот, на данный моментте ол 4.5 вольтын көрсетіп тұр. Вот, мынау сол электр қозғаушы күш дейміз. Ал егер оған апарып енді электр шамын қосып кеп жіберсең, ол электр шамына мына 4.5 бармайды ол. Көрбесің ба, оның біраз бөлігі түсіп қалады. Мына жерде жаңағы приметр бар, мына тоқ күш деп отырған сол. Мынаны вообще мына У дегенді балалар, иә, вот жаңағы мына электроснабжение, вот электр станцияларында оны кернеудің түсуі деп айтады. Вот кернеу. Бізде оқулықтан көп айтпайды, кернеудің түсуі деп. Су. То есть, например, падение напряжения деген. Падение. Падение напряжения. Не деген сөз. Вот сен бойын, вот жаңа ақшаң бар кетіп бара жатсың, бір-бір теңгеден тасталасың. Теңгені тастадың, ақшаң азайып жатыр, азайып жатыр. Көрдіңсің ба? Сол сияқты кернеу түсіп отырады әр күні. Мынау бастауында, мынаның сапасында 4.5 вольт кернеу бар болатын. Ол өзінің ішкі кедергісіне біразын түсіріп тастады да, қалды міне 4. Мына электр шамында 4 вольт ғана бар. Оны енді математикалық жолмен қалай есептеуге болады деген, былай есептейсің. Толық тізбек үшін Ом заңын жазасың міне.
екен. Электр қозғаушы күші бөлесің. Сыртқы кедергі мен ішкі кедергінің қосындысына бөлесің. Мынау толық тізбек үшін алдым заң, иә? Толық тізбек. Толық тізбек. Ом десе қысқартып, да? Ом заң. Енді мынаны кәдімгі математикалық күйттірлендіру жасап. Былай қарай көбейтетін болсаң, мынау и көбейтілген r қосылған и көбейтілген кішкентай r тең болады электр қозғаушы күшіне тең болады, иә? Міне біреу тұрған өрнек. Бұл тізбек бөлігіндегі ом заңы ғой. Біз тізбек бөлігіндегі ом заңын жазғанда бітетіміз. И тең у бөлігі r деп, да? Мынадан u-ды тапсаң, u тең i көбейтілген r болады, көрдің бе? Мынау сонда u. Мынау біздің есепте мынау электр шамындағы кернеудің түсуі. Электр шамындағы кернеудің түсуі немесе семіре жерге апарып вольтметрді былай қарай қоятын болсам, мынау сонда 4 вольт кернеуді көрсетті. Ал мынадағың жаңа 4.5 көрсеткен, иә? Енді осыдан қараймыз. Неме қаншаға болды немесе азаяқ болды? 0.5-ке азайды, иә? Біз сізбен айтқанда енді біз мына жерден мынаны табу керек болса, кішкентай ерді табамыз, біз қайтеміз. Электр қозғаушы күшінен и көбейтілген r электр шамына кернеудің түсуін тоқ күшіне бөлеміз дейді, азайтып, да? Сонда 4.5 минус 4 бөлесің тоқ күшіне шәмпіреді. 0.25, да? Вот как раз жаңағы болып міне. 0.5 бөлесің 0.25. Ішіп шығады. 4-нен көбейтесің, үстін 4-нен 20. 2. 2 ом шығады, да? Вот 2 ом. Ішкі кедергісі 2 ом екен. Көрдің бе? Бұл бізде қандай жауап болады? Біреу ғана ма жауап ба? Иә. Са. Өзің сондай жаңағы есеп былай. Арманы жақсы есеп, иә? Так, 29-да бітеді. Электр қозғаушы күші 15 вольт. Және ішкі кедергісі 5 ом. Біз уже білеміз енді екенін. Тоқ көзі кедергісі 10 ом болатын резистормен тұйықталған. Резистор 10 ом. Ол не деген сөз? Резистор дегенім қандай да бір кедергі болады. Сыртқы кедергі дейміз. Тоқ көзі қысқыштарына сыйымдылығы 1 микрофарад конденсатор қосылған. Конденсатордағы зарядтың шамасын тап. Бұл әрине бүгін көп кеспейтін есеп, бұл бірақ грамотно істелінген есеп, да? Вот қазір. Вот давайте осы есепті шығарып көреміз. Қалай істелінген? Бұл есепті суретін шығарма, сіз ай істей алмайсыз. Қалай істей алмайсыз? Бұлай болып тұр. Міне жерде резистор бар. Кедергі, сыртқы кедергі, R деген, да? Сосын кейін одан 2 сым кетеді де, ол сым жаңағы тоқ көзіне қосылады былай қарай. Мынау R. Мынау электр қозғаушы күші плюс минус деп. Мына жерде сосын конденсаторды мында қосқан. Былай қарай. Вот суретін мына құсағын есептейміз. Сонда мына конденсатор енді зарядты алған, бір жағы плюс, бір жағы минус болып зарядты алады, иә? Біз онда конденсатордың зарядын қалай табу үшін, мен не деп айтып дедім? Q тең СУ деп, иә? СУ. Бізге осы Q-ді табу керек. Бізге С белгілі, У-ды табу керек, көрдің ба? У-ды жаңағы әдіспен табасың ба? Мына кедергідегі кернеудің түсуі қанша екенін табу керек. Ол үшін жаңағы мына формуланы табасың, иә? Қалай істейміз біз оны? R. Ну, давайте тоқ күшін есептейік пе? Бірдеңе істейміз қазір. И тең электр қозғаушы күші R қосылған кішкентай R. Электр қозғаушы күші 15, анау 10, анау 5, 10 қосылған 5. То есть тоқ күші 1 ампер болады, да? Тоқ күші 1 ампер болатын болса, мынадағы кернеудің түсуі жаңа айтты ғой, у тең болады, и көбейтілген r болады сыртқы кедергіге. 1 көбейтесің 10-ға, немесе ол 10 вольт болады, көрдің бе? 10 вольт. Енді мынадан q-ді тапсаң, вот орнына қоямыз, с-ны неше кетеміз?
бір микро, значит, оның минус алты дәрежесі, да? Көбейтесің, ол 10. То есть, ол оның минус 5 дәрежесі кулон болады. Оның 5 дәрежесі кулон дегеніміз неше? Жалғыз ба? Са. Есепте былай дейді балы. Энергиясы 100 градус Цельсия температурадағы гелий атомының орташа кинетикалық энергиясына тең болатын фотонның толқын ұзындығын тап, ләмбдасын тап дейміз. Сонда орташа кинетикалық энергияны табатын формуланы қорытып шығардық. Мынау міне молекула кинетикалық теорияның негізгі теңдеу деген екі теңдеу бар. Содан қорытып шығардық. Біреу мынау, біреу мынау. Осыдан қорытып шығарғанда орташа кинетикалық энергия мынаған тең болады. Мынау негізі кітапта осылай жеке өзі формула түрінде бар, жаттап алатын болсаң. Ал мұтықтасаң осылай шығарасың. Не екінші жағынан ол неменеге тең болады? Екінші жағынан ол тең болады жаңа Планк формуласы бір фотонның энергиясы, да? Ол жаңа H S бөлінген лямбда. Осыдан лямбданы табасың. Лямбда тең 2 H S бөлесің 3 K-т, да? Вот орнына қоямыз 2 6.163 көбейтілген 10-ның минус 34 дәрежесі. Көбейтесің 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі. Бөлесің 3 ка. Қаны шеге тейін. 1.38 10-ның минус 23 дәрежесі. 1.38 көбейтілген 10-ның минус 23 дәрежесі. Көбейтесің та 100 градус Цельсияны келдің айландырамыз. 373. Ну, ал есептеп көр, 3 пен 3 кетеді, да? Міне біреу екен қысқартуға келмейді. Ну, давайте есептеңдер, балы. 6, 12, 1 ойда 13, бөлесің 1.38-ге, неше шығады? Көбейтесің 10-ның, 23 үстіне шығады 31, 10-ның минус 3 дәрежесі. 9 бүтін, 10-ның, ау. Неше? Ну, неше шығады? 11 деме шығады, 12 шығады ма, 1 деме шығады? 1-ның 5 шығады ма? 13-ті бірге бөл, 13-26-ны неге бөлсің? Көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі, ол А болады және Б болады. Вот осылай шығарамыз, балалар. Назарларыңа рахмет. Сау болыңдар.